жобасы Қазақстанды аралап, еліміздегі туризм мен танысып жүр. Бүгінгі бағдарламада Маңғыстау, ашық аспан астындағы мұражай. Бүгінгі мәзірде тәтті тау, қызыл көп. Шопан ата жер асты мешіті. Журналистерге кіруге тыйым салынған ба? Ата-бабаларымыз киелі санаған жерлер, жартастарға тығылған мешіттер мен ашық аспан астындағы мұражайлар, тарихи ескерткіштер, археологиялық нысандар, ежелгі Тетис мұхитының түбі, бұның бәрі Маңғаз Маңғыстау. Бұл ғажайып түбекке кез келген саяхатта Ақтау қаласынан және әлемдегі жалғыз ішкі теңіз жағалауынан бастаған жөн. Бүгін біз аймақтың бас қаласын бағыттың бастапқы нүктесі етіп, облыс орталығынан тыс бір күнде не көруге болатындығын көрсетеміз. Ақтаудан шығып Маңғыстаудың тылсым табиғатымен танысуға аттандық. Мұндағы табиғат қатал, бірақ әдемі. Көріністердің көпшілігі басқа планеталықтар туралы фильмдер түсіруге арналған сияқты. Түбектің көрікті жерлеріне жайлы саяхат жасау үшін сізге жол талғамайтын көлік, жеткілікті мөлшерде су және желден қорғайтын киім қажет. Маңғыстау облысына саяхаттың басым бөлігі осы табиғи шолу алаңынан басталады. Бұл Қарагие ойпаты Қазақстанның ең төменгі нүктесі және әлем бойынша тереңдігі жағынан 5-ші орында тұр. 132 метр теңіз деңгейінен төмен орналасқан. Ойпат Ақтаудан 50 шақырым жерде орналасқан. Облыс орталығынан шамамен 1 сағат ішінде жетуге болады. Геологиялық мәліметтерге сәйкес ойпаттың пайда болуы Каспий аймағына тән карст деп аталатын құбылысқа байланысты. Бұл аймақта жер асты сулары жерге терең еніп, ғасырлар бойы тау жыныстарын ерітеді. Нәтижесі жер асты ойықтары. Маңғыстауда қыста қар болмағанмен еліміздің солтүстігінде сияқты суық. Алғашқы туристік нысанды белгілеп, біз Қамалдар алқабына қарай жолға шықтық. Айрақты тау жүйесі А-33 деп аталатын тас жолға жақын жерде Шетпе елді мекенінің қасында орналасқан. Ертеде мұнда теңіз шөгінділері көтеріліп, көптеген жырақтар пайда болды. Мұхит жұмсақ бор жыныстарын шайып, эрозияға ұшыратып, нәтижесінде шатқалдар, тау қалдықтары үңгірлер алдымызда. Мұхиттың туындысын жылдар бойы жел мен жаңбыр жетілдірді. Желдің әсерінен жыл сайын жартастар ауданы азайып келе жатыр. Геологтардың болжамына сәйкес 5-7 мың жылдан кейін қалдықтар алқаптың бетінен мүлде жоғалып кетуі мүмкін. Жылы біздің елге қудаланған украиндық белгілі жазушы, суретші, ақын Тарас Шевченко осы аймақта болған. Бұл жердің табиғатына тамсанған ол Қамалдар алаңы суретін салды. Айрақты Қамалдар алқабы деген атпен әлемге әйгілі жартастар шынымен де шөлдегі ертегі қаласына ұқсайды. Тау қалдықтары орта ғасырлық қамалдар мен мұнаралар, бекіністер мен бағандар сияқты. Бұл жерде тағы да бір ерекше тау бар, бірақ оның пішіні мүлде басқа. Түркмен тілінен аударғанда Шерғала арыстан тау деген мағынаны білдіреді. Егер дұрыс бағытын таңдап қарасаңыз, таудан төңкерілген кесе, тақия немесе киіз үйдің бейнесін көруге болады. Шерқаланың күндізгі көрінісі кешкіге қарағанда мүлде өзге. Күндіз күн сәулесі таудың әктасымен шағылысып ерекше жарық рең береді. Сондықтан уақытыңыз болса, табиғи ескерткіштің жанына шатыр тігіп қонуға кеңес береміз. Таудың бөктерін аралап, үңгірлерді көрсеңіз өкінбейсіз. Ал біз әрі қарай жүреміз. Маңғыстау түбегінің тағы да бір жұмбақ мекені Торыш
тастар алқабы. Бұл жер дөңгелек алып тастар мен танымал. Здесь сейчас мы находимся у шаровых конкреций. Қазір біз сыры әлі ашылмаған дөңгелек тастардың жандамыз. Әртүрлі болжамдар бар, және олардың көпшілігі басқа болжамдармен жоққа шығарылады. Бұл өте қызықты орын, және бүкіл әлемде шар конкретиясының мұндай әр алуандылығы еш жерде жоқ. Шарлар ғалымдардың пікірінше мезозой кезеңінде шамамен 120-180 миллион жыл бұрын пайда болған. Олардың ең үлкені 4 метрге дейін жетеді. Сфералық түйінділердің пайда болу себебі әлі күнге дейін ғалымдардың зерттеу нысаны болып табылады. 250 миллион жылдан бері ғалымдар бұл тастардан қалай пайда болды деген сауалына жауап іздеуде. Ал біз осы орайда туристердің ойын тыңдап көрейік. Бір жағынан қарасаң, Баянауылдың жеріне құсап кетті де, өйткені Баянауылда осылай жерлер бар. Баянауыл бұл кішкентай ғана шағын жерде бүкіл Қазақстан ландшафтын көріп шығуға болады. Қазір қарап отырсақ, Маңғыстауда тұр осындай тамаша. Мне кажется, что раскаленный упал метеорит. Менің ойымша метеорит құлаған. Қатты ыстық болып жермен соғылады, сол кезде бөліктері жан жаққа ұшады және дөңгелек болып қалыптасады. Табиғатына бұл жерде тек шарлармен шектелмей, түрлі басқа да мүсіндер жасаған. Ал мынау тас тасбақа ұқсайды. Тас шарлар алқабында серуендеп, табиғат ескерткішінің пайда болуы туралы ойлана отырып, біз Торштан тәтті Тоқашқа қарай жүрдік. Қызылкөп тауы Божыра шатқалына баратын жолда орналасқан. Барқытпен жабылған тегі саласа таулар. Жоғарыдан ертегі сегіз аяғының ашық қызғылт сарғыш аяқтарына ұқсайды. Жергілікті халық Қызылкөпті тәтті Тоқаш тирамису тауы деп атап кеткен, себебі сырт келбеті қатты ұқсайды. Бірақ таудың дамын көрмей ақ қойыңыздар. Оданша жылы шай ішіп әдемі сурет кетсіңіздер. Маңғыстау таңғажайып жерлерге бай өлке. Егер Қызылкөп алқабы табиғат туындысы болса, онда аймақтың келесін жұмаржаны сәулет құрылыс өнерінің туындысы. Әлемнің нағыз кереметі деп тау жұмыстарында ойылып жасалған мешіттерді атауға болады. Сәулет өнерінің мұндай үлгісін бұл жерде жиі кездестіруге болады. Мүмкін бұл Маңғыстауда жыл 12 ай жел соғып тұратындықтан шығар. Сол себепті мешіттер немесе жер астында, не жартастарда ойылып салынған. Тарихшылар Шопан атаның өмір баянын қанша зерттесе де, бұл адамның тарихта болған болмағанын әлі айта алмай отыр. Алайда ғасырлар бойы өмір сүрген аңыздарға сәйкес Шопан ата Қожа Ахмет Яссауидің шәкірті, жерасты мештін салған әулие адам болған. Сол себепті бүгінге дейін бұл жерге еліміздің түкпір-түкпірінен зияратшылар келеді. Зиярат ететін қасиетті мекендердің алдында міне мынандай шырақтар бар. Зиярат етушілер бұл жерге қойдың майына шүберекті батырып, әкеліп осы жерде жағып, бақ береке денсаулық сұрайды екен. Бұл от қолды күйдірмейді. Негізі дұрыс жағылған от күйдірмеу керек. Бұл оттың жалынымен бет ауызды жуып тазарасыз. Маңғыстау аумағында әр мешіттің жанында шырақ орналасқан. Оны келушілер әр түрлі тазарту рәсімдерін өткізу үшін қолданады. Айтпақшы, бұл жерде біз осымен бірнеше рет жартастағы мешітті түсіруге тыйым салу мәселесіне тап болдық. Ақпараттық турға қатысушылардың барлық қажетті құжаттары жергілікті атқарушы органдарға жіберілгеніне қарамастан, түсірілім жасауға рұқсат берілмеді. Енді барып көріңізші. Қазақ елінің азаматтары Қазақ жерін сұра алмайтын деген сұмдық, рұқсат сұрап. Шопан ата тарихи ескерткіші, мемлекеттік құпия саналатын нысан емес. Ал біздің әрекетіміз Қазақстан Республикасы заңдарын бұзған жоқ. Сондай ақ ешкім бізді ескерткіш аймағында түсірілімге тыйым салу туралы құжатымен таныстырған жоқ.
Қорт айтқанда, Каспий жағасында әдемі басталған саяхат осындай келеңсіз оқиғамен аяқталды. Бірақ біз үшін жаңа бағыттар ашық. Бұл Дархан дала жобасы Ұланғайыр қазақ елінде жүздескенше.